Шымкентте соңғы екі күнде жауған жаңбыр біраз былықтың бетін ашты. Қалада өткен жылы ғана пайдалануға берілген көп қабатты үйлердің төбесінен су сорғаласа, бір апта бұрын ресми түрде ашылған жолайрыққа су жиналып, жұрт қиналып қалды. Әсіресе көп қабатты үй тұрғындары қатты әбігерге түсті. Шатырдан өткен су үй ішіндегі дүние мүлікті ғана бүлдірмей, электр желілерін істен шығарған. Салдарынан кейбір пәтер тұрғындары соңғы екі күннен бері жарықсыз отыр. Мына жақтың бәрін су алып, и бүткіл неден лампочкалардан ақты. Гүлмарал Ахметованың бұл баспанаға көшіп келгеніне көп болмаған. Былтыр желтоқсанда пәтер кілтін алған ол, көктемде жөндеу жұмыстарын жүргізіп жақында ғана қоныстанған. Бірақ кешегі жауын еңбегінің бәрін ешетіпті. Шатырдан өткен су түс қағаздарын көтеріп, әрлеу үшін қолданылған жақпаларды түсіріп тастаған. Екінші рет қайтадан осындай болып тұр. Ол себебі жаңағы су өтеді, мынаның бәрі ертең кепсе сасиды. Нөмір 14-ші үйдің 9-ші қабатында екі күннен бері жарық жоқ. Тұрғындар шатырдан су өткендіктен электр сымдарында тұйықталу орын алды деп отыр. Оны реттеу үшін маман шақырған. Алайда электр желілерінің су болуына байланысты жарықты жағалмапты. Салдарынан тұрғындар екі күннен бері су қараңғыда отыр. Свет жағуға болмайды, светті жаққан күнде де атылып кетіп жатыр. Кеше азаннан бастап қанша адам келді, бірақ біз кемес, бізді кемес деп кетіп қалады. Кешкісін басқармадан ба келіп солар жөндеді. Ал қалалық құрылыс басқармасының басшысы су өту фактілері бірнеше үйде тіркелгенін айтады. Екі күндік жаңбырда соңғы екі жылда салынған 15 үйде кемшілік анықталған. Оның бәрі енді құрылыс компаниялары есебінен реттелмек. Әр пәтердің төбесіне жаңағы потологынан су өту фактісі орын алған. Жалпы әр пәтердің ішіндегі кемшіліктер осы бір аптаның ішінде толығымен орындалатын болады. Барлық кемшіліктер бойынша бұл Тұран мөлтек ауданы тапсырылған үйлердің бәрі 5 жылдық кепілдік мерзімдері бар. Жаңбыр суынан жолаушылар да әжептеуір әбігерге түсті. Төпелеп жауған жауын салдарынан қаланың көптеген көшесі суға толып жүру қиындады. Тіпті жақында пайдалануға берілген құрылысына 8 миллиард теңге жұмсалған Қонаев пен Рысқұлов көшелерінің қиылысындағы жолайрықтың да өзіне су толды. Новая развязка. Полная воды. Жалпы Шымкентте жауын жауған күндері төтенше жағдай департаментінің диспетчерлік орталығына 70-ге жуық шақырту түскен. Сол арыздар бойынша авариялық құтқару қызметінің 26 маманы, 8 техника мен 8 мотопомпасы жұмыс істеген. Олар бір тәуліктің өзінде 200 текше метр суды сору арқылы қала сыртына шығарыпты. Мақсұт Жарылқасын, Виталий Зайнтинов, Атамекен бизнес арнасы, Шымкент.